Ел азаматтары 15-42-тен бастап тұмауға қарсы вакцина салдыруда. Осы ретте вакцинаға қатысты ақпарат алу үшін студияға терапевт, дәрігер Нұрсәуле Нұржігіт қызын шақырды. Қайырлы таң, Нұрсәуле ханым. Көңіліңіз жақсы ма, әдемі ма? Шайдан алып отырыңыз. Қымбатты көрермендер, осы ретте айта кетейін, дәрігерге қояр сұрақтарыңыз болса хабарласыңыздар. 334-00-24 телефон нөмірі астында жазылып тұр, сондықтан да сіздердің қоңырау күтеміз. Бәрекет, ал ендеше әңгімеңіз бастайық. Нұрсәуле ханым, айта қойыңызшы, жалпы осы тұмауға қарсы вакцинаның артықшылығы неде? Вакцинацияның артықшылығы организм, әрине Қазақстанда көп пікірлер айтылуда, қарсы пікірлер айтылуда. Кейбір адамдар жалған ақпараттың себебінен вакцинацияны салдырмайды. Бірақ алдыңғы жылы салдырған адамдар бұл вакцинацияның өте қажеттілігін түсініп, қазіргі таңда поликлиникада салынып жатқан екпелер өте көп сан адамдардың. Артықшылығы ол организмге вакцинация енгеннен кейін иммундық жүйе қорғаныш қызметін атқарады. Оның құрамында полиоксидант болғандықтан, ол полиоксидант ол организмге қызмет көрсету, қорғау қызметін атқарады. Ол адам алғаннан кейін вакцинацияны ауырмауы мүмкін, бірақ ауырған түрдің өзінде, жедел респираторлы инфекцияны ауырған түрінде, ол жеңіл өтеді, асқынусыз өтеді. Артықшылығы сода. Енді осы жерде айтыңыз, бүкіл халыққа вакцинация зиян ба? Вакцинация зиян емес. Ол тиімді медициналық сынақтардан өткен. Бізде оған допуск бар. Зиян емес. Ол тек жүктіліктің бірінші триместрінде және тауықтың ағуызына аллергиясы болған жағдайда ғана адамдар қабылдамайды оны. Қалған адамдардың барлығы қабылдайды оны. Жалпы вакцина кейбір адамдардың ағзасына жарай бермейді, сол сияқты ол қалай ажыратуымызға болады? Мына адам кімге жарайды, кімге жарамайды деген сияқты. Қазіргі сұрағымыз дұрыс. Бір белгілі бір адамдарға деп айтып жатсыз ғой, оның ішінде мектеп жастағы балалар, мектепке дейінгі балалар, бала бақшада жұмыс істейтін және өзіміз медицина қызметкерлері біз вакцинацияны саламыз. Сонымен қатар жүктіліктің екінші, үшінші триместрінде өте қауіпсіз, салдыртуға болады. Сонымен қатар жабық жерде жұмыс істейтін адамдар салдыртады. 60 жастан жоғарғы адамдарда созымалы аурулар бар адамдар, олар салдырту керек. Оларға өте пайдалы вакцинация. Ал енді 15-42-тен бастап, осы вакцинация басталды, е? Енді қайда барып салдырады оны? Және ол тегін бе? Осы уақытқа дейін қанша адам салдырды? Сол жайында айтсаңыз. Вакцинацияны осы уақытқа дейін салдырды, әр организацияның емханаларында әр түрлі. Бірақ 30-шы поликлиника емханада ол жерден бір күннің ішінде орташа есеппен алғанда біз 110 адамнан саламыз үлкен ересектерге. Сонымен қатар бар айта кетейін, организмге осы иммундық жүйеге А және Б гриптарына қарсы, вирустық штамптарға қарсы, ол вирус енгеннен кейін екі аптаның ішінде ғана көмектеседі. Сонымен қатар бұл жерде пайдасы өте көп. Ешқан аллергиялық жағдайлар болмайды, адамдар сұрап жатады. Ол сұрақтарға жауап беретінім, ол егілген жердің айналасында қызару, және сол жердің қышуы болу мүмкін. Тегін бе? Тегін, әрине. Тіркелген жергілікті тұрғын, тіркелген жеріне байланысты, ол жерде тегін сапалы түрде қызмет атқарады. Демек, барлығына тегін? Барлығына тегін. Бәрекелді. Керемет, енді Нұрсәуле ханым, енді осындай маңызды ақпараттармен бөліскен үшін рахмет. Бізде тікелей эфир болғандықтан кейін уақытымыз тығыз, бірақ алдағы бағдарламаларда сізді міндетті түрде күтеміз және бұл тақырыпты ары қарай өрбітеміз. Құрметті көрермен, дәл қазір біз кезекті жарнамаға береміз, содан соң міндетті түрде сіздерге қайта ораламыз. Алыстамаңыздар.